스마르크 와 그르만 임프레스 미라드든 кейінгі 12000 yılның umumi қысмыда Мәркізі Еуропа көплеген ұшақ дөләтләгі парчылынып кеткен еді. Мәркізі Еуропа халқының өзіні кірман мүлліті деп қаршының шәкілінішіге нәтчі әсір вақыт кетті. Отто фон Бисмарикның, яғни 1815 елден 1898 елгіче дәвірді кірманлар техейчі бірлішіп, бір дөләтні шәкілендір әлмеген еді. Бисмарик бұл халатны өзгертмекчі болды. О, бірлікке келген кірман дөлт құрып чықышны парламентта сияси йол арқылық әмәс, төмір вә қан, яғни құрал ярақ білән ұрыш қылыш вә қан төкіш арқылық әл қылышқы бәл бағылыды. Фердинанд Кочин Гілін ісімлік 22 яшлық бір егіт болып, о, Жәнуби Германиялық еді. Нөвет пәкәт бірлі сәбәп түпәйлідің ғырманла ішкі тарап болып ұрышмақчы болған. Пат арды yüz беріш алдыдығы ұрышны тосып қалыш үшін берілінді еді. Yüz беріш алдыдығы ұрыш қиырындашла арысыды болыдыған ұрыш еді. Хаяжыны ұрғып тұрған бұл яш егітнің нәзірді ішкі ұрышны башламақчы болғанла вәтән хайлылар есаплынатты. Яш егіт көчін тенішлікні сақлап қылыш үшін пәкәт бірлі әл қылыш чарысы бар деп қарайтты. Yüz беріш алдыды тұрған кішіні әндішегі салыдыған бұл зидиятның башчысы болған кішіні йоқ қылыш Гучинның қалысыдығы бірдің бір әл қылыш чарысы еді. Йоқтылмақшы болған кіші болса Просияның, яғни Прошия, баш министері Отто фон Бисмарик еді. Ташқи дүнияның нәзірдігі Бисмарик, еңілік, ұслахат, сияси өзгіріш қатарлықлағы қаршы әң авангард шәхс деп қарлатты. Нұрғылыған кішілерінің нәзірді Бисмарикның көпліген ұшшақ ерлік дөләтләні Перусия хакімиетінің астығы еліш ирадысыға нұқыл халда оның vatanparvarlik hissiyoti sabab bo'lgan bo'lmasdin. Balki Perosiyaning kuch va huquqi bo'lgan ochko'zligi sabab bo'lmoqda deb qaraladi. Yosh yigitning Bismarckni qaslash orqali ichki urushni to'sib qilish g'arazi amalga oshmadi. Yigit Bismarckni o'ldirish uchun ishlatgan tapancha tarixning yo'nalishini o'zgartdi. Yaş yigit Bismarck'ın iş becerişi için sırtkı çıkan çağda onunla kol saldı. Bismarck bugünü uçsuzluğu kilin kim kigen idi. Katıl yakın aralıkta durup Bismarck'a arkadın bir neç pay ok üzdü. Bırak tapancının itiş gücü en dayın aciz boğallıktan katılının Bismarck'ını öldürüş gerzi işe aşmadı. Оқның зәрбісідің Бисмарик ярланмады. Пәкәтлі оның бәдінінің оқ зәрбіс тәккен қысмы көкіріп қалды. Навады қатыл ғәрзіге муапқиятлік алды етәліген босы іде, неме іш болады. Тарихчы Франк Лозур Крол мұндақ дейді. Бисмарик 1886 жылдығы қәсләшті халак болған боса, ашы ұрыш yüz bermegen bolatdi. Eyni çağda Bismarck'tan başqa heç kim Germaniyada içki uruş bolishni xalamaydi. Bismarck özünü qasligichi işlətgan tapançını ta ki ölüp ketkichi yenidi saqladı. Onu qasligichi bolsa türmide özünü öldürib aldı. Bismarck özünün suiqasdan aman qilishini Germaniyanın birlikke kelish üçün boladigan jangni başlashning tugini deb qardı. Әйіні дәвірді Германия 30 нәтче ұшшақ мұстақыл дөләтгі бүлінген болып, бұл ұшшақ дөләтлі Германия Федерациясы астығы еғілған еді. Перусия білін күші ажыз Аустрия шұладың ішкісі еді. Бірақ Перусия Аустрияның арзусығы қылап алда Шилісвиг вә Холыстың өкімдарларыны
өз контролықыды тұтышқы тұрмышы ваттатты. Пиросия білән Австралия арсыда бұ тоғырлық чыққан ұқтылап, кімнің Германия, Австрия, як Пиросия тоғырсыда пікір баян қылыш хоқуқы барлықы тоғырсыдыки күч сынышыш интаны болып қалды. Қарар Әркеншәр Франкфуртта чықырылды. Әйні чағды Герман императоры сайланған шәһәр. Бұл чағды Герман федерациясының мәркізі еді. Герман императорының мәқсіде, Герман дөләттірі арсыда тенішлік орын түшіп болсы мұ, әмі о пәкәт юзәк тенішлікіне қолғы кәлтүрәліген еді. Федерацияға ұлақыдар қарар чықырыш орғыны болған Федерация мәжлісі мәркізі черкаудың ерақ болмыған жайдығы баш мәккімсі дә бұсмарық қасләнгендің бір айдын кейін еғін ашты. Күн тәртіптікі мәсілі Австрияның Пиросияға қаршы тұрыш тәліп еді. Шынысы еніқ ке Шилесвег вә Холыстынны тажауыз қылып егілівіліш қанунсызлық есаплынатты. Мәжлісті Пиросияға қаршы тәкліпіне башқы кичік ерлік дөләтлі қолыды. Пиросия ялғыз қалды. Ерлік дөләтлі Герман Федерациясының Пиросия тәрпідің контрол қылынышыны қалым айтты. Австрияның Герман Федерациясы армиясыны Пиросияға қаршы әркетті селіш тәліпі 6-ға қаршы 9 аваз білен мақұлланды. Пиросия тәрпінің вәкілі бұның Пиросияға қаршы ұрыш елан қылғалық екенлігіне бұл қыл шәкілдікі аваз берішінің федерация келішіміне бекар қылвытыдығалықыны тәкітледі. Вә Пиросия падышайының көрсәтмісіні баян қылып, Пиросия тәрәпнің федерация мәжлісідің чекініп чыққалығыны жақарледі. Тарихчы Дитер Лангивич мұндақ дейді. Әр қайсы ерлік дөләтлі Герман Федерациясының күчіні тосышының чотыны соққалықтың Герман Федерациясы 1866-лі ақырлашды. Ерлік дөләтлі бір-бірігі ұрыш илан қылышды. Бірақ ерлік дөләтлінің көпіншісі Австрия тәрәпті тұрды. Пиросия Герман Федерациясының қайды низамларыны көзгі ұлмайдыған начар тәрәп деп қаралды. Шында қылып ұла Пиросияға қаршы ұрыш сепідің ер елішті. Ұрышны Франкфуртке аваз беріштің бір күн кейін, июл айының 5-ді Кохин Игритске екін жайда башлаш қарар қылынды. Бұл жай күніміздікі Чех Жумұриеті тәуелігіде. Бисмаркның бірден-бір үміді Пиросия армиясының баш команданы Хелмут Вон Мултикида еді. Оның планы Пиросия армиясыны айрым сәплә бойынша хәрәкәт қылдырып, бірлікті ұрыш қылыш тактикасыны қолланыш еді. О, Пиросия армиясыны 3 сәпке айырды. Бұндақ болғанда ола айрым-айрым халда теғімі тез алғы ілгірлей әлейтті. Әмма дүшменні бірлішіп тұрып еңәтті. Үшінші сәп, башқы 2 сәпке қарғанда кейін хәрәкәт қылатты. Пәкәт жан пәйтіділа, башқы 2 сәпке қошылып жан қылатты. Маным үшінді қылғанда Мултикінің планы муапқиетке ершетті. 1866-лі 3-й июл Пиросияның 3-й армиясы бар күші білен дүшменге қаршы еқылап келді. 3-й армия жан мейданыға түш пәйтігі үлгіріп, дәл вақты дейтіп келді. Бірләшмі армияның қоршауғы түшіп қалыштың башқа талыш қалмады. Бірләшмі армия Пиросия армиясыға қаршы ұжымға атланды. Ұжым Австрия армиясының запас қысмы тәрпідің башланды. Бұл жаңдыке бұрлыш ноқтысы еді. Жаңда Пиросия армиясы ән күшлік көзірні ішқы салды. Пиросия қошынының қолыдыке арқыдың оқсылындыған еңнілік мүлтіғі мүкәммәл рәвіште өз күшіні көрсетті.
Pirosiya tarap ishlatgan miltiqning o'qi miltiq uchi tarafda emas, miltiqning orqa tarafidan qochilnadi. Bu xil miltiqning tapkisini bosqanda o'q chingdig'ich harakatga kelib, o'q yingnisi o'qqa sanchilish orqali partlash hosil qilib, o'q miltiqdan etilib chiqadi. Bu Pirosiya qo'shinini o'q dorisini miltiqning og'zidan chingdab bo'lib, andan atadigan miltiq bilan qurollangan Avstriya qo'shiniga qarshi to'limi ustun afzallikka ega qilgan edi. Pirosiya armiyasining miltiqqa o'q yingilash tezligi Avstriya qo'shiniga qaraganda ko'p tez edi. Shundaqla ular buni yetib turib ishqa shira olaydi. Askarlar miltiqdan o'q uzganda mukini bilib turib o'q uzalaydi. Ya'ni Avstriya armiyasi dal aksicha miltiqning og'zidan o'q chingdaydigan bo'lganligi uchun yetib turib, mukinib turib o'q chingdash mumkin emas edi. Avstriya armiyasining qaytirma hujumi o'q qochilash sur'ati tez, yengnilik miltiq bilan qurollangan Pirosiya armiyasi tarafidan tezli tarmar qilindi. 1.5 soatlik jangda Avstriya tarafdan minglarcha askar jahannamga yo'l oldi. Mana bu hol urushning natijasini belgildi. Avstriya armiyasi va uning ittifoqdoshlari tamoman tarmar qilinib ketishdan aran-aran qutulib qoldi. Ayni kunda 15 ming Avstriya askari o'ldi yoki g'ayib bo'ldi. Pirosiya taraf bo'lsa, aran 2 ming askarni chiqib tortdi. Königgradzdagi jang urushning natijasini belgiladi. Avstriya qo'shini mag'lub bo'ldi. Avstriya hukumatining boshqa amali qolmagan edi. Ular Nikolsberg sariga joylashgan Pirosiya hukumat binosiga tinchlik iltijosi avatdi. Avstriya Pirosiyaga o'z territoriyasidan hech yerni bermaslik sharti bilan Pirosiyaning boshqa talabi bo'lsa, o'rindaydiganligini iltijo qildi. Bismarck bu talabga qo'shilishga tayyor bo'lsimi, biroq Pirosiya podshohi Wilhelm I buningga qo'shilmadi. Bu jihatda podshoh bilan Bismarck fikr birdaklikka hosil qilolmadi. Tarixchi Lozargal mundaq deydi. Wilhelm atti halda, biz urushni yengsak, cho'qim yangi zaminga ega bo'lamiz deb qaraydi. 100-100 g'alabani qo'lga keltirishni orzulaydi. Bismarck bo'lsa, teximi yiroqni ko'zlayotgan bo'lib, u o'z qarindoshlariga oliy janoblik qilishni, shunday qilganda kelgusida Avstriya tarafni o'z ittifoqdoshiga aylantirib olishni ko'zlaydi. Bismarck podshohning qarshiligiga g'azablandi. Bismarck podshohga eng oxirgi bir tanlash qoldirgan bo'lib, navodi podshoh Avstriya tarafining iltijosini rad qilsa, Bismarck vazifasidan iste'fo bermoqchi bo'ldi. Shunda qilib podshoh Avstriya tarafining territoriyasini saqlab qolishni shart qilgan tinchlik kelishimiga ma'qul keldi. Pirosiya o'z maqsadiga yetdi. Germaniyani hukmronligiga elish yo'lidagi bu urush Bismarckning maqsadini ishqa oshirdi. Tarixchi Luzar Krol mundaq deydi. Shuni aniqlab olish lozimki, Germaniya va Avstriya har ikkisi o'z yo'lini davomlashtirdi. Shu davrdagi kishilarning nazarida bu ishonchsiz bir ish edi. Avstriya asrlar davomida Germaniyaning bir parchasi bo'lib kelgan bo'lib, Bismarckning mushu davrida Pirosiya imperiyasida Avstriya mavjud bo'lmaydigan bo'ldi. 1866-yildan keyin Avstriya bilan Pirosiya har ikkisi o'z yo'liga mangdi. Avstriya bilan Germaniyani ajratayotgan kishi Otto von Bismarckdir. Avstriya ustidan g'alaba qilish uni g'alibiyatchiga aylantirdi. Pirosiyaga nisbatan aytganda
bu qitimliq g'alibiyatni bir abida orqaliq tabriklashga arzetdi. Bu abida tak kunimizgacha Bismarckning Germaniyani birlikka keltirishning simvoli hisoblanadi. Zo'r g'albini qo'lga keltirgan Prussiya bu chaqda Germaniyaga hukmdorlik qilishga boshladi. Avstriya qo'g'dilishga erishgandan keyin Prussiya Hannover podshohligi degandek o'ziga raqib bo'lgan yerlik podshohliklarni va boshqa yerlik podshohliklarni yutib olib, Shimoliy Germaniya federatsiyasini shakllantirdi. Biroq bu federatsiya Fransiyaning qarshiligi tufaylidan Main daryosiga chilikli so'zildi. Janubiy Germaniya bo'lsa o'z mustaqilligini saqlab qoldi. Bismarckning tarjimalini yozgan tarixchi Luzargal mundaq deydi. Fransiya faqat siyosiy sabab tufaylidilla Germaniyaning birlikka kelishiga qarshi edi. Fransiya Yevropa cho'ng quruqligidagi birinchi darajali kuchli davlat bo'lib, navbatda Prussiya tez sur'atda bosh ko'tarib chiqqan edi. Navoda Prussiyaning g'albisi davomlashaversa, bu hol Prussiyaga nisbatan to'liq xatarlik bo'ladi. Prussiyani cheklab turishni xohlaydigan kuch yolg'iz Fransiyalar emas, balki Janubiy Germaniyadagi bo'libmi Borgdagi Bavariya va Vert qatorliq kuchlarmi o'z mustaqilligini saqlab qolishni orzulaydi. Bu hukmdorlarga nisbatan aytganda qavatli to'g'ri xohish edi. Oqibatda sirtqi kuchlarning vaqaning taraqqiy qilishiga turtki bo'ldi. 1870-yili ispaniyaliklar Ispaniya shahzodasining cho'ng o'g'li Leopoldga Ispaniya podshohlik tajisini kiydirdi. Shahzoda dastlabda buningdan ikkilangan bo'lsa-mu, oqibatda podshohlikni qabul qildi. Ammo uning podshohlikni qabul qilishi o'z orzusi bo'yicha bo'lmagan edi. U Bismarckning majburlashi sababli podshohlikni qabul qilgan edi. Bismarck Fransiya imperatori Napoleon III'ning Leopoldning Ispaniya podshohi bo'lishiga qarshi ekanligini, shundaqla Prussiyaning kuchining eshishidan qo'rqadiganligini bildirdi. Bismarckning nazarida agar Germaniyaning shimolini birlikka keltirmoqchi bo'lsa, Fransiya bilan to'qunishib qilish muqarrar edi. Bismarck Leopoldni qo'llash orqali qasdan Fransiyaning tishiga tegdi. Tarixchi Mikhail Stomir mundaq deydi. 1866-yildagi chora mangulik chormi yoki Germaniya imperiyasini qurib chiqishda bu chora vaqtliq rol o'ynamdi degan masalada Bismarck o'zining German imperiyasini shakllantirish yo'lida Fransiya bilan muqarrar holda bir maydon urushga kirdiganligini bildirdi. Ya'ni 1866-yildagi kelishish vaqtliq kelishish bo'lib, u davlatni birlikka keltirishdagi vaqtliq chora edi. Leopoldning Ispaniya podshohligini qabul qilganligi xabari Fransiya tashqi ishlar vaziri Dok Dinramonning qulg'iga yetdi. Hohenzollern jamoatiga ta'vabrining Ispaniya podshohi bo'lishi Fransiyaning irodasiga xilof edi. Shundaqla bu Fransiya podshohi Napoleon III'ning nom sharpiga ziyon yetkazdi. Napoleon mo bu ishdan xabar tepib bo'lgan edi. Dok Dinramon Napoleonga Navada Prussiya yana g'alaba qilsa Fransiyaliklarning Bismarckning emas, Napoleonning taxtdan tushishni talab qildiganligini aytdi. Dok Dinramon Napoleonga Prussiya podshohining Leopoldning podshohligiga tayinlanish salohiyati yo'qligini ochiq oshkora jakarlash kerakligini va bu jakarlashdan mangu yenib olmaslik kerakligini, buni Prussiya podshohidan talab qilish kerakligini aytdi. Napoleon bo'lsa, Prussiya podshohining
bu talepni asalı qobul qilishinin mümkün bolmaydıqalıqını bildirdi. Dok deyğamın bolsa, onun bu talepni qobul qılıdıqalıqını, qobul qılmısa, qobul qilishqa mecburlaş, tähdit silish kerekligini aytdi. Tähdit silinmaqchı bolğan kişi, Patşa Wilhelm I, doktorxanada davalanıwatdı. Wilhelm Leopold'nın patşalıq tähtigi çıkmakçı boğallıqıdın, Fransiyanın narazı boğallıqını bilip, Fransiyanın təlipini orındaşına karar kıldı. Wilhelm I'nin ruhsatı bilen şahzada Leopold patşalıq namzatlıqıdın çekindi. Şunda kılıp, Fransiya yengen karmakı tokunuştun sakılınıp kağan boldı. Bırak Leopold'nın patşalıq tähtigi olturuştun çekinişi, Fransiya padişahı Napolyon III'nin arzusudun tolımı yeraqtı bulup, o Perosiyanın xorluq çekişini, körüşünü arzu kıladdı. Fransiyanın Perosiyaga avatken mektubuda Perosiya padişahı Wilhelm'nin Hohenzollern cemaatidikilerinin İspaniya padişahlıq tacını kiyişi ikkinçiləp mümkün bolmaydıqalıqını aşkara jakarlışı tələb kılıngan idi. Padişa özünün xatalaşqalığını tunup yetken idi. Onu Fransiya tərəpke bunundun köpni kılmaydıqalıqını aşkarı digizüş kerek idi. Bismarck bunu həl kılış üçün Padişa Wilhelm'nin Fransiya tərəpke yazgan xetini Perosiya padişayının Fransiya baş əlçisigi deydigan eşqandaq söz yox dəb özgertibetti. Ve bunu gezgi ilan qıysa, Fransiyaliklerinin bunundun tezli xəbər tapıdığalıqıga qanaatlendi. Bismarck oylığını royap çıkardı ve bu arqılıq Fransiya tarafının inkasıga qarap baxmaqçı boldı. Fransiya padişayının cevabını tapşırvalgan, Perosiya padişayını qadırsız ahvalgı çüşürüp koymakçı boğan Napolyon III. Emdi özünün Perosiya tərpidin məsxırı kılınğalıqını ködü. Bismarck'nın kütkinidək Napolyon III. Perosiyagi uruş elan kıldı. Tarixçi Luzargal mundaq deydi. Napolyon III. Fransiyaga hökümranlıq kılgan dəvir siyasi cəhətdən muqumsız dəvir boldı. Çünki Napolyon III birer qetimliq məğlubiyyatını qobul qılmaydı. Napolyonun bu xil cavabqa erişkendin kiyin, bu qandaq gəp əmdi dəb qarab turmaydıqallıqı Bismarck'ı aydın idi. Fransiyadak bir çoğun dövlət bundaq bir cavabqa çoxum inkas qaytıratdı. Fransiya inkas qaytırğandı bolsa, Fransiya bilən Perosiya ikkili tərəb özara hücum qılış haltıga ötken bulatdı. İkkili tərəb uruşdın kiyinki məcburiyyatını üstüge iliş kerek idi. Bıraq Bismarck əl qılğuc xarakterliq bir əvzəllikki iyi idi. Uruş ilan qılğan tərəb Fransiya bolğanlıqı üçün Fransiya tacavız qılğucu dəb qarlatdı. Mionxında və pütkül Cənubi Qırmaniya, hətta Perosiyanın iştipaqdaşları edəb atalgan dövlətlərinin əmisi, Şimali İtipaq bilən birlikdə Fransiyaya qarşı turuşunu talıdı. Bavariya padişayı Ludwig II. Mu Fransiyaya qarşı uruşqa buyruq çüşürdü. Bavariya xalqı pütkül Qırmaniya xalqı oxşaşla Aktipalda əskri şuarlarını toğlaşdı. Oxutqıçıla, işçıla, dehqalla, hətta yaş ösmürlərdən tatıb cəngi qatnaşdı. Cəngi qatnaşqallarının işçidə yeşi ən kiçigi Bavariyadın kəlgən 15 yaşlıq ösmür idi. Fransiyaya qarşı cəng qılış pütkül Qırman xalqını birləşdirgən idi. Baş komandan Moltek əskərlərini tez sürətli yığıb, rəqiblərini yeni bir qıtım Аңдан қалдырды. Франция армиясының бір қысмы Миттіз шәрінің әтрапыда қоршауғы түшіп қалды. Наполеон үшінші Шалумдың Миттіз шәріні құтқызу елішін тәләп қалды. Наполеон үшіншінің
Армиясының ахвалы толымы начар еді. Қиыншылық ішідіке әрбей үріш, НАТО-ғы етәкләш бә етәрсіз озық түлік әскерләнің жасартыны сұндырған еді. 1870-жылы 1-ші сентәбірді Наполеон әскерлерінің арам үлшіғы рұқсат қылынды. Бұ әчәлі қаталық еді. Германия армиясы халық шәкілік сәп түзген болып, Мултикның дейішчә Франция армиясы қысмақ түшкен бүргігі оқшап қалған еді. Мултики бұ қытым мұлтыққа әмәс, топ оқуғы таянды. Мултикінің лайылышы бойынша құрал ярақ мұтхәсі кроп ясап чыққан топ оқи ұрыштық ғалбының асаслық сәвәбі болып қалды. Франциялықла ғырмаланың топ оқы зәрбісіді қиліп, ешқанда қоғдыныш тәтберік ылалмыды. Топ оқлары минутығы үш қытым ұжымғы өтіп, дүшменні әйіні күнді 800 қытымдың көп бомбардыман қылды. Бұндақ күшілік зәрбі Франция армиясыны тері перен қылып әтті. Франция армиясы бүтін сәп бойынчы мәғлұп болды. Бұ Седан ұрышы болып, Седан ұрышы кейін күкілләді ғырман мүлітінің рывайтты деп аталды. 9-ci айның 1-ci күні түштен кейін Наполеон 3-ci тәсліп болды. Қал әсінің бір бұржігідің ақ байрақ чықарды. Тарихчы Франк Лозар мұндақ дейді. Седан ұрышы алды білән бір әскери ғалбі. О, бір қытымлық, әйран қаларлық ғалбі. Бұ ұрыш кішіләге принцип ноқтысыдың Франция империясыны мәғлұп қылғылы болыдығалықыны көз тұп қойды. Кейпият ноқтысыдың етқанда бұ ғырман халқығы ниспетен толымы гүзел илхамландырыш болды. Бұ күні ғырман халқы Германияны нәтчі 10 йылладың бері тосқұллық қылып кәген düşman күчіні еңген болды. Нәтчі 10 мың әскерінің 5-і болған Наполеон 3-ci Германияға әсірге түшті. О, шыныңдың 3 жыл кейін Әңгілиядікі сәргәрданлық хаяты жәрияныды өлді. Франция тарапының мәғлұп болғалы қәвірі Парижға еткендің кейін қозғылан көтірілді. Франция империясы алақ болды, бірақ ұрыш давамлашмақты еді. Париж ғырман армиясы тарпыдың қоршауғы елініп, ғырман топ оқлары шәрік ямғұрдәк яғды. Маны бұла Франция білән Германия отырсыда нәтчі 10 елғы созылған ғазәп нәпірәткі сәвәп болды. Германияның зор ғалбіз сәвәплік, кішілі Германияның бірлік келішінің кейінгі қадымыға тәйірлік қылыватады. Бисмарк Седан ұрышыдың кейінгі халықның жаллық кейпиятыдың пайдылынып, Жәнөбе Германияны Шымалы Германия Федерациясыға қошылышқы қыстыды. Бірақ бұныңғы ниспеттен қарш пікірлі мәвжуд еді. Бисмарк қарш пікіріні йоқ қылыш үшін Бавария патшайы Лодвиг 2-ге бір парчы мәктіп йолыды. Патша Лодвигнің өз дөлтінің Германияның бір қысмыға айлынып кетішіге қаршы тұрдығалықы Бисмаркқа аян еді. Көпліген кішілі вә Бисмаркның өкіметімі үйқырқыда қаршы пікірді еді. Бисмарк патша Лодвигнің ажызлығыны білгәчке мұшы ұсылыны талыды. Бавария патшайдың Перосия тарапқа бір парчы мәктіп келген болып, о барлық ғырман өкімдарларының намыны қайт қылып тұрып, Перосияның патшайы Вильхелм бірні ғырман императоры деген намыны қобыл қылышқа чақырған еді. Әлбәтті бұны Бавария патшайыға Бисмарк тәлім берген еді. Бавария патшайының хетіні тапшырып алған Бисмарк ғалбіге қарап күлімсірді. Вильхелмнің ғырман императоры болышы бірлік келген ғырман империясының құрылышының символы еді. Әмма Перосия патшайы Бисмаркның башлығы Лодвигнің пікіріні қобыл қылғысы жоқ еді. Вильхелм бір
аты бауысының Перосия патшайы деген намғы раз болғалықыны. Әгер қобыл қылышқы тоғыр келсе, Германия императори деген намны қобыл қылыдығалықыны. Бұмыса, өз атықыны, өз кәртмейдіғалықыны белдірді. Бысмарықтың қарышча, Герман кенезлері Вильхелмнің Германия императори деген атақны қолынышыға әр күз қошылмайды. Оның мұтлақ өкімдары болышығы разы болмайды. Әмма Вильхелм Герман императори деген намны қобыл қылғыл болмайды, дәп Лодвигның мәктіпіне Бысмарықтың көз алдыдыл ертіп ташылыды. Тарихчы Михаил Стормер мұндақ дейді. Бысмарык әр қачан сыйлық аталғыла білән қаттық болған Германия сиястыны үлгірлітішіні ойлайды. Герман императори деген нам бір сүпәт еді. Қалбуке Германия императори деген нам болса, пүтілләй башқы болып, мән Германияның бірдің-бір патшайы, мән әмінің хожайыны, әмінің мән башқұрмән деген мән ашқатты. Бұ атақны Вильхелмнің қолынышыға Жәнөбе Германиядығы кенезлі әр көз қошылмайды. Албуке Францияға қарашлық өкімдарла Бысмарықтың қызмет қылышы вә езіп ішчүріші нәтижесі де. Ордыда Вильхелмнің алдыда Вильхелмнің мұхәвір йоқалда опт шәкілді оны Герман императоры деп илан қылды. Шында қылып Вильхелм I, Бысмарык вә башқы өкімдарланың тәліпігі бойсынды. Оныңғы Герман императоры деп нам берілді. Бұл мұрасымда әр бір өкімдарла білән қол ілшіп көрішкен Вильхелм Бысмарык білән көрішмей өтіп кетті. Бірақ, ішкі ай кейін о Бысмарыққа кенезлік ұнваны беріп, дәрежесіне өстірді. Ұзақ өтмей Франция Бысмарык тәслім болды. Бысмарык өз арзусын ішқа шүрді. Перосия Германияның милли дөлтін барлық келтірді. Германия ахри бірлік келді. Тарихчы Франк Лозар мұндақ дейді. 1871-лі Бысмарык дәвірі. Умумен дегідек барлық Германия тәрпіден Германия тарихының чоқы ноқтысы деп қаралды. Бұл дәвір көпчілік Герман халқының арзусы дегідек Герман милетінің бірлік келішіні вә империяның гүлінішіні рояп қычқарды. Шында қылып, бұл бейпаян зімін Жәнөбе Германия, Францияға тәвә, Алзас вә Лорен қатарлық жайла әмділікті Германия империясыға қарашлық болды. Бысмарықтың бұл империяның территориясыға болған тәліпі орындалған болып, оның әмдігенің башқы территория ихтияжы жоқ еді. Әмдідің башлап, о, өзі ерішкенләні сақлап келішқа вә тенішлік орынтышқа капалетлік қылыш керек еді. 1871-лі Германия парламенті барлық келді. 25 яштан ашқан әр қандақ әр кіші сайлам оқуқығы игі қылынды. Сиясет бұл жағладымы техечі әрләнің ішеді. Кейін Германия парламентінің парламент бинасы барлық келді. Қарарланың қанун вә малия хамчөтті тәстеқінің алдыдың өтіші керекілігі бәлгіленді. Бірақ империяның баш министері парламент тәрпідің әмәз, патша тәрпідің қарар қылынатты. Германияның бірлікі келші, дөләттің тез сүрәтті гүлінішіні тезләтті. Әйні жағдыке дөләт пайтақты Берлінің нұпысы 1913 елғы кәгенде 40 ел авалқыдың бір хәсі ішіп, 2 миллион нұпысқы игі болды. Әйні жағды Берлін, Лондон, Нью-Йорк, Париж қатарлық шәрлердің қаса дүниядегі 4-ші чоң шәр болып қалды. Империя құрылғандың кейінгі дәсләпкі 40 елда Германия жәмейтінің ішләп чықырыш иқтидары 3-сі өсті. Санат инқылавы Германияда тез сүрәтті раважланды.
1890-жылы Германияның санаат ішләп чықырыш күчі, түнчі қытым езі игілікі ішләп чықырыш күчідің ішіп кетті. Иқтизади тараққият сияси өзгерішләні кәлтіріп чықады. Берлінді ва башқы шәрләді өзлік еңіғі иге, еңі бір сынып есаплындыған ішчіла сыныпы барлық келді. Мана бұл сынып арысыда еңі бір сияси күч отырғы чыққан болып, бұл күч социал-демократла деп аталды вә ішчіла сыныпының мәнпәттігі вәкіллік қылды. Оланың нәзірді ақсонекле, яки хөкімдар, юқыр табиқа, қадымкі заманның асары әте қылыр еді. Ола кәлгісі ішчіла сыныпығы тәвә деп қарайды. Бисмаркқа нисбаттан бұл қыл түшенче хайлылық вә ағдұрмычылық түшенчісі еді. Оның нәзірді социал-демократла партиясы халықны күшкірт күчілі бірлік есапылнатты. Бұл вәжідін Бисмарк аталмыш іжтімайы қанунға асасан бұл партияның мәвжудлығыны чәкілмәкші болды. Бисмарк социал-демократла партиясы тарапдарларыны жимық тұрышқа хәркәт қылыш білалы қалмай, әтта католик дини мұртларынымы бош қойып әтмеді. Оның сиястыны бір сәвзіні йоғынытып, қалтекі айландырыш сиясты дейшкі болады. Бисмарк ене сағламлық сұғыртысы, күтілмеген вәқәлі сұғыртысы вә пенсия сұғыртысы сиястыны йолғы қойды. Оның бұнда қылыштығы әсілі мұттасы социал-демократла партиясының қолығы жылларын чәкіліп, оланың ғарзіні ішқа шырмаслық еді. Бисмарк керчі бұл партияны чәкілісі мұ, бірақ социал-демократла партиясы еңілі сайлаш вә сайлыныш оқуқығы игейді. 1881-лі социал-демократла партиясы парламенттікі сайламда 6%-лік авазға, 1890-жылы 20% авазға ерішті. Еңі парламенттікі көпінші кішілі Бисмарк қаршы еді. Бисмаркның барлық оқуқы пәкет бірлі адамның аят тіріклікігі бағылынып қалған еді. Бисмарк 26 елдің бері Патша Вильхелм тәрпідің тәйілінген Перусияның түнжі нөвәтлік баш вәзірі. 17 елдің бері О, еніла империяның баш министері еді. Бисмаркның оқуқы Патша Вильхелмнің оныңғы болған ішенсісігі бағылық еді. Асасы қанынғы бинаән, пәкәт патшалы оны оқуқтың еліпті әлейді. 90 яшлық Патша Вильхелм бір вапат болыш алдыда, 29 яшлық шақсада Вильхелм ішкіні өз орынбасары қылып тәйілді. Патша Вильхелм ішкінші Бисмаркның өз оқуқыны чәкілі вілшіні қалым айтты. Бисмарк 6 ай ішчіда Вильхелм ішкіншіні оқуқтың еліп ташлап, дөйләтіні өз идары қылышыны көңілік бүкті. Еңі патша империяның парламент бинасыды пайда болғанда, рәссамла әң ақырқы қытым Бисмаркны мәркізі шәқ сүпітеді сізді. Бірақ Бисмарк ялғыз бірлі кіші болғанлықы үшін башқыла тәрпідің етім қалдырылды. Парламенттікі көп саллық кіші Бисмаркқа қарши еді. Вильхелм ішке дөйләтті өз башқұрса әң яқшы болыдғанлықының қарар қылды. 1890-жылы 3-ші айда Вильхелм ішке Бисмаркның баш вәзірлік вәзіпісіні бекар қылды. Герчі Вильхелм ішке Бисмаркқа нұрғын шан шәрәпләні бәген болсы му, Бисмарк бұл еңі патшаның өзіні вәзіпідің қалдырып етішіні мәңгі кәчір әлмейді. Бисмарк вәзіпісідің қалдырылғандың кейін Хамбург шәрігі еқін жайдығы Фридрих мәктебіге қайтты. О, бұл ерді 8 елдік яшыды. Оның Берлиндің айрылышы бір дәвірнің ақырлашқалығыдың дерек беретті. Оның вәзіпідің түші Германия үшілі әмәз, башқы дөлетлі үшін мұ, оқшашлы бір дәвірнің аяқлышы еді. Бисмарк
бір консерватив шахс болып, Германияның заманевилішіне башлап берген еді. О, ташқи жаттың бірлішіне ішқа шырған босымы, ішке бірлікне ачызлаштырып әткен еді. Бисмарктың қолыда бірлік кеген империя Вильгельм ішкінің қолыда вейран болды. Инглисчеден Хикматияр Ибраим тәржім қылды. Мәнбә Уйғырлар тор журналының 13-санынан илінді.